Хабарымыз жалғастырамыз. Быйыл жастар жылы аясында жас ғалымдарды қолдауға бюджеттен 3 миллиард теңге бөлінбек. Бұл туралы Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенттерімен кездескен мәжіліс депутаттары айтты. Олар жастардың ғылыммен айналысуына, аграрлық саланы қолдауға барынша ықпал жасайтындықтарын жеткізді. Халық қалаулары ауылды көркейтуге бағытталған мемлекеттік бағдарламалардың әлі де шикі тұстары бар екеніне тоқталды. Мәселені тиімді шешу жолдарын жастармен бірге талқылап, олардың ұсыныс пікірлерін тыңдады. Талап тілектерді жазбаша түрде тиісті органдарға жолдайтындықтарын айтты. Ал жалпы аграрлық университетте ғылыми жобаларды жүзеге асыруға қолдау арта түскен. Мәселен, биыл құны 1,9 миллиард теңге болатын 2 жаңа инновациялық орталық және 2 зертхана ашылмақ. Сондай-ақ 450 орындық жаңа студенттер үйін салу да жоспарланып отыр. На жерде 10 мыңдай қарапайым қаракөздің жігіттермен қыздар оқып жатыр, білім алып жатыр. Со білімді сапасын көтеру, дуалдық практикалық білім алу. Со мәселеге көп көңіл бөлеміз. Сонтан міне бүгін ой-пікірлерін біліп алып, Астанаға барған кезде қажетті заңға өзгерістермен толықтырып дайындау біздің міндетіміз.